Құрметті телекөрермендер, Орта Толсын студиясында қонақта Шымкент қаласы әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған сотының судьясы Бекназаров Әбдіғапар мырза келіп отыр. Амансыз баға, студиямызға қош келіпсіз. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі таңда біз дәл осы сіздердің атқарып жатқан жұмыстарыңыз жайында толығырақ көрерменге ақпарат беру мақсатында шақырып отырмыз. Алғашқы сауалды дәл осы сіздердің соттарыңыздың атауы өзгертілгендігі барлығы біле бермейді. Жалпы толығымен айтып өтсеңіз, атауы не себепті өзгертілді, ішкі жүйесінде де қандай да бір өзгерістер бар ма? Рахмет, сұрағыңыз өте орынды. Бүгінгі күнде өте күрделі мәселенің біреуі болып отыр. Өйткені қазіргі таңда қоғамда бұл әкімшілік сот, бұрын әкімшілік сот деп аталатын, қазіргі таңда әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот деп неге атауы өзгерген, қалай түсінуге болады, екеуінің айырмашылығы неде деген әрине заңды сұрақ туындайды. Сондықтан айтып өтетін нәрсем, бұл жерде нақты түсіндіретін болсақ, 2020 жылы бізде Қазақстан Республикасында әкімшілік рәсімдік процестік кодекс қабылданған болатын шілде айында. Осыған орай президенттің 26 қаңтар 2021 жылы сол кодекстің қабылдануына байланысты жарлығы шықты. Сол жарлықта бұрынғы әкімшілік құқық бұзушылық істерді қарайтын соттар, яғни әкімшілік соттар деп аталатын соттар, әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған аудан аралық соттар деп ата өзгертілді. Себебі Қазақстан бойынша сол аталған кодекстің қабылдануына байланысты Қазақстан Республикасының аумағында барлық облыс орталықтарында және республикалық маңызы бар қалаларда сондай әкімшілік соттар құрылды. Енді екеуінің айырмашылығы неде деген сұраққа келетін болсақ, яғни әкімшілік рәсімдік процессуалдық кодексін шешетін мәселелер, қарайтын мәселелер ол жария құқықтық қатынастарды, яғни азамат, заңды тұлға және мемлекеттік органның арасындағы туындаған дауларды қарайды. Сондай соттар құрылды. Бірінші шілдеден, бұл биылғы бірінші шілдеден олар өз жұмысын бастап, қазіргі таңда жұмысын істеп жатыр. Ал осыған байланысты біздің әкімшілік сот бұрынғы, осыған байланысты әкімшілік құқықтық жөніндегі мамандандырылған соттар болып қайта атауы өзгерілді. Яғни әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған соттар, бұлар әкімшілік құқық бұзушылық жасаған үшін жауапкершілікті қарайтын соттар. Яғни ол жаңадан құрылған соттар ол дауларды шешеді, ал бұл әкімшілік құқық бұзушылық жасаған әрекеттер үшін жауапкершілікті қарайтын соттар. Түсінікті. Бірінші сұрағыңызға қысқаша жауап берсек осы. Жалпы енді өзіңіз білесіз ғой, 2020 жылы мынау өкінішке орай біздің елде ғана емес, бүкіл әлемде пандемия, яғни карантин орын алды, төтенше жағдай жарияланды, тіпті блокпосттар да қойылды, барлық мекемелердің жұмысы онлайнға көшкен еді. Соның ішінде дәл осы сот жүйесіндегі жұмыстар толығымен осы цифрлық жүйеге көшті десек қателеспейміз. Сот отырыстарының барлығы дерлік осы онлайн форматта арнайы әлеуметтік желілер арқылы өтіп жатты. Бұл дегеніміз бір жағынан мамандардың осы цифрлық жобаға толығымен өтуіне қандай да бір серпін берген сияқты, жылдамдатуына қандай да бір үлесін қосқан секілді болды. Осы тұста қазіргі таңда сіздердің жаңағы процестері деп айтамыз ғой, сот процестері көбінесе қандай форматта жүреді? Онлайн форматта жүріп жатыр ма әлі күнге дейін? Қаншалықты қолға алынған осы цифрлық жоба сот саласында? Сұрағыңыз түсінікті. Былтыр өздеріңіз білесіздер, бүкіл әлемді осы індет жаулап, пандемия жарияланып, Қазақстан Республикасының президентінің жарлығы шыққан болатын, төтенше жағдай жариялау жөнінде. Сол кезде жалпы барлық жерде карантиндік іс-шаралар қатаңдатылып, қалалар жабылып, көп іс-шаралардың бәрі тоқтап, жұмысын тоқтатқан мекемелер көп болды. Әрине, соның ішінде сот бөлектендіретін сот саласы оған жатпайды. Сот саласына да бұл өз тиетін кері әсерін тигізді. Бірақ сол кезде жалпы соттардың жұмыстары төмендетілген болғанымен, жалпы карантиндік мәселелер бойынша, ал жалпы әкімшілік құқық бұзушылық жөнінде істерді қарайтын соттың жұмысы
бір күнге болғанда да тоқтаған жоқ. Себебі осы карантиннің кезінде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабы деген қарастырылған. Ол төтенше жағдайдың кезінде карантиндік мәселелерді, карантиндік талаптарды сақтамау үшін қарастырылған жауапкершіліктер. Яғни бұл біздің кодекстегі бап жалпы осы күнге дейін, былтырға дейін осы карантин қабылданбай енгізілмей, бұл бап жұмыс істеген емес. Алайда өмір болған екен, өмірде осындай жағдайға тап болдық. Тек Қазақстан емес, бүкіл әлем тағы да айтам. Сондықтан осы баптар бойынша біздің сот жұмыс істеп, сол карантин талаптарды бұзғандар үшін құқық бұзушылардың істерін қарап, бұзушылықтар туралы істерді қарап, сол кездерде осы бап бойынша жалпы біздің қала бойынша мыңнан астам істер қаралды. Нақтылап айтатын болсам, 1043 іс қаралды сол баппен. 476-478 баптар бойынша. Яғни ол қазіргі субъектілер қаладағы кіші және ірі субъектілердің сол карантин талаптарды орындамау, жеке тұлғалардың карантиндік талаптарды орындамау, жүргізушілердің, яғни көлік жүргізушілерінің талаптарды орындамау, соның барлығына жауапкершілік қарастырылған. Соларды қарап біздің сот жұмыс істеді. Ал енді басқа соттарға келетін болсақ, басқа соттарда онлайн режиммен қаралды. Яғни қылмыстық істер бар, азаматтық істер бар. Енді өмір болған екен, өмір тоқтап тұрған жоқ. Соған байланысты өзіңіз айтқандай, біздің жоғары соттың тарапынан көп іс-шаралар өткізіліп, жұмыстар өткізіліп, осы цифрландыру мәселесі бойынша қазіргі заманауи талаптарға сай процестердің бәрін онлайн режимде өткізіп, бүгінгі таңда дейін өткізіліп, ол жолға қойылды. Сіз айтқандай сол серпініс беріп, сол бір жылдамдатып, соған бір себеп болды соның бәрі. Қазіргі таңда оның бәрі жолға қойылды. Тек маңызды, аса ауыр қылмыстар бойынша, маңызды істер бойынша офлайн болып, яғни сот отырысына келіп, тараптардың қатыстыру маңыздылығы болмаса, басқа істердің барлығы қазір онлайн режимде қаралып отыр. Түсінікті. Енді бұл дамыған елдердің қатарына кіру үшін де осы онлайн форматтағы сот процестерінің қатарын арттыру керек деп айтылған еді ғой осыған дейін. Бірақ салыстырмалы түрде біздің Шымкент қаласында дәл осы сот жүйесіндегі цифрлық жоба көш басында тұр екен. Енді бұл республика көлемінде салыстырғанда жақсы нәтиже десек те болады. Десе де өзіңіз қазір ғана айтып өттіңіз ғой, мынау арнайы бап жұмыс жасай бастады. Осы карантиндік ереже қаулыға енгізілгеннен кейін, осы карантин талаптарын сақтамайтын азаматтар, азаматшыларымыздың қатары азайып жатыр ма, әлде керісінше көбейіп жатыр ма? Осыған қатысты істер қалай статистика бойынша былтырғымен салыстырсақ? Енді бұл жерде мен нақтылап өткім келеді. Сұрағыңыз түсінікті, орынды сұрақ. Бірақ мына 476 бап деген әкімшілік құқық бұзушылық туралы, ол төтенше жағдай жариялаған кезде жұмыс істейтін бап. Сондықтан барлығымызға мәлім, бізде сол 26 наурызда жарияланды төтенше жағдай. Сонымен ол 21 мамыр күні ол өз күшін тоқтатты. Сол тоқтатқаннан кейін бұл бапта жұмыс істеуін тоқтатты. Ал қазіргі таңда одан кейін карантиндік, яғни төтенше жағдай тоқтағанымен карантиндік талаптар, ереже талаптары өз күшінде. Сондықтан ол талаптарды бұзған үшін әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425 бабы деген бар. Сол баптармен жауапкершілікке заңды тұлғалар, жеке тұлғалар тартылып жатыр әлде де. Бірақ ол бап соттың қарауына жатпайды. Ол бап бізде қазіргі мына санитарлық эпидемиологиялық басқарма дейміз ғой. Солардың жауапкершілікті шешу жағынан солардың соттылығы бойынша соларға қарайды, ведомстволық қатысты. Яғни солар қарап жатыр. Ал егерде заңды тұлғалар мен жеке тұлғалар ол мекеменің, сол басқарманың шешіммен келіспеген жағдайда, онда сотқа шағымдану құқы бар. Ол бойынша сотта істер қаралып жатыр, бірақ көп емес. Биылғы таңда сол төтенше жағдай жөніндегі жарлықтың күші тоқтағалы бері бізде биылғы қаралған істердің саны шамамен
62 істе қаралды, одан көпісі қаралған жоқ. Яғни азайған, шағымдану. Ал айыппұл салу басқа мәселесін бәрін сол мемлекеттік органның құзыретінде солар қарап жатыр оның бәрін. Бірақ мына төтенше жағдай кезінде енді жаңағы бап өз күшіне еніп тұрды дедіңіз ғой. Сол кезде елемегендер, ережені елемегендер көп болды ма? Көп болды, мен айттым ғой, статистиканың мәліметіне қарағанда, былтыр сол кезеңде біз қараған істер 1040 істен астам іс болды. Сол кезде бізде ол істерді қарап, жабу жөніндегі, тоқтату жөніндегі талаптарды орындамағандар үшін жауапкершілікке тартық, жол ережесін бұзып, рұқсат етілмеген кездерде уақытында жүргендерді, оларды жауапкершілікке тартық. Жалпы кіші субъект, орта субъектілердің жұмыстары тоқтатылды ол кезде. Соған байланысты сондай істер қаралды бізде. Яғни кафелерді жабу, тоқтату. Осы кафелерді жабу деп айтып тұрсыз ғой, бізде қазіргі таңдағы қаулыға сәйкес тойларға рұқсат берілді. Бірақ оған дейін той жасауға, осындай мерекелік жиындар жасауға тыйым салынған еді, иә? Осы тұста тығылып той жасағандар болды, өкінішке орай, ол анықталып та жатты. Сол анықталғаннан кейін, арнайы хаттама толтырғаннан кейін әрі қарай іс сотқа жолданады ма, әлде жаңағы өзіңіз айтып өтірген арнайы орган әрі қарай қабылдайды ма? Сол мен айтқан мемлекеттік орган олардың құзыретіне кіреді ол. Бірақ апелляцияға тойхана иесі сіздерге жаза алады, солай ма? Тойхана иесі болсын, жалпы субъекті жазуға, сот арқылы шағымдануға құқылы. Бірақ өзіңіз айтпақшы аз болды шағымданушылар. Аз болды. Дегенмен шағымданушы болмады емес, болды. Болып жатыр, иә, болып жатыр. Шағымданушылар жазған кезінде көбінесе іс қай тараптың жағы жеңіп жатады сот барысында? Енді ол әр іске жеке қарау керек, әр іс бойынша әртүрлі шешімдер қабылданды. Кейбір субъектілер бойынша іс қаралатын кезінде ол жалпы субъекті емес екені анықталады. Жалпы ол іске қатысы жоқ екені анықталады. Хаттаманы рәсімдеу мәселелері дұрыс болмайды. Сондықтан кейбір істер бойынша ол жерде құқық бұзушылықтың құрамы болмауына байланысты қысқарған істер бар. Сондықтан жалпы бір жағына шешіледі, басқа жағына шешіледі деп айту өте қиын бұл жерде. Ал енді мынау біздің соттың осы 2021 жылғы жұмысына тоқталып өтетін болсақ, жалпы әкімшілік құқық бұзушылық істер бойынша қаралған мәліметтерге, статистикалық мәліметтерге келетін болсақ, салыстырмалы түрде. Бізде осы жылы 2021 жылдың 9 айында жалпы 7028 іс қаралды. Іс келіп түсіп қаралды. Оны салыстыратын болсақ, былтырғы жылмен осы кезеңмен салыстыратын болсақ, былтыр 5651 іс қаралған. Шама көп болып тұр ғой енді. Яғни биыл істің саны көбейіп отыр. Себебі оған бағана мен мысал келтіргендей, бұдан алдын келтіргендей, былтырғы жылы пандемияның кезінде сол бірнеше баптарақ жұмыс істеді. Көп жұмыс істеген кезеңі сол. Себебі пандемияның кезінде барлық нәрсе тоқтатылды. Соған байланысты осы екі бап 476-478 баптар жұмыс істеді. Сондықтан былтырға қарағанда биыл істің саны көп. Оны айтып өтіп жатырмыз. Соның ішінде ескерту жасалғандар биыл 100 тұлғаға ескерту түріндегі жаза қолданылған болса, былтыр 426 тұлғаға осындай жазалар ескерту берілген. Ал енді жалпы қамаққа, әкімшілік қамаққа алу деген жаза қарастырылған. Әкімшілік қамаққа алу жазасы биыл 1259 тұлғаға қатысты, былтыр сонша қатысты болған болса, биыл енді 4400 кешіресіздер, 1259 биыл болса, былтыр соның 817-сі болған. Яғни әр сала бойынша бұл енді ойнап тұр ғой енді арасындағы цифрлар. Көбінесе биыл жоғары болып отыр, солай ғой? Иә, биыл жоғары. Істің саны көбеюіне байланысты сондай жазалар қолданылған. Енді әр сала бойынша енді әр түрлі ғой енді салыстырмалы түрде. Енді әр бап бойынша. Айта аласыз ба, мынау несиеге байланысты даулар көбірек болып жатады. Ол қай соттың құзыретінде қаралуы? Мәселен, кейбір тұрғындар бізге жазып жатады әлеуметтік желіде. Несиені енді уақытылы төлей алмаған, әртүрлі материалдық жағдай болады, өмірде түрлі жағдай болады, біреу асыраушысынан айырылып жатады, иә? Түсінікті. Осы тұста
мынау үстемақысы деп айтады, банктың үстемақысы көтеріліп кетеді дейді. Сосын банк жаңағы жасаған жұмысы үшін арнайы комиссия ақысын қосуға міндетті емес екенін, біз оны жаңағы арнайы юристерден біліп жатырмыз, соған байланысты кімге жүгінеміз деп сауалдарын жолдайды. Бұл енді заңгермен ақылдасатын сауал ғой төңірегі. Бірақ қай сотқа жүгінуге болады? Маман ретінде өзіңізден осы тұрғындардың сауалын жолдасақ деп едік. Түсінікті, сұрағыңыз өте орынды. Әсіресе мына қазіргі соңғы кездегі орын алып жатқан жағдайға, ауыр жағдайларға әкеп соғып жатқан естіп жатырмыз. Қоғамды терең талқылауға түсіп жатыр. Әсіресе мына Алматыдағы жағдайлар бәрін түсініп отырмын. Сұраққа түсінікті. Енді жалпы азамат несие алып, өзінің бір іс-шарасына несие алып, оны жүргізу үшін басқа қылған қарым-қатынасқа түсетін болса, ол банкпен болсын, басқа кредиттік ұйымдармен болатын болса, ол азаматтық қарым-қатынас деп аталады. Заң тілінде азаматтық қарым-қатынас. Яғни келісім шарт түзіледі, келісім шартта барлық оның шарттары көрсетіледі. Сол шарттармен өкінішке орай бізде азаматтар оған көңіл бөлмейді, несиені оқымайды, онымен таныспайды, несиені алатын кезінде оған ертең қайтарымы қалай болады, мынаның үстінде өзіңіз айтқандай үстемақысы қалай болады, оның пайызы қалай болады, оған нақ көңіл бөлмейді. Сондықтан алу кезінде алғысы келгеннен, мұқтаж болғаннан алады оны, ал ертең қайтару кезінде қиналады. Сол қиналғанның арқасынан төленбегеннің себептерімен банк сотқа жүгінеді. Азаматтық тәртіпте ол жалпы соттар қарайды оны. Бізде соттардың қарайтын істердің санаттары бөлінеді. Азаматтық соттар қылмыстық істер бойынша қылмыстық істер бар қарайтын соттар. Сонымен қатар әкімшілік және әкімшілік құқық бұзушылықтар. Осы 4 түрі бар. Соның ішіндегі мынау қарым-қатынастар, өзіңіз сұрақ қойған қарым-қатынастары жалпы соттар азаматтық тәртіппен қарайды оны. Ал енді жалпы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде де жауапкершілік қарастырылған бұл. Бұл жерде жауапкершілік қарастырылғаны 669 баппен, яғни тұлғаның немесе заңды тұлғаның сот шешімін, сот үкімін немесе басқа да атқарушылық өндірістер бойынша құжаттарды орындамау деген бап бар. Сол бап бойынша жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Оны жауапкершілікке тарту құжаттарын рәсімдейтін сот орындаушысы. Сот орындаушысы құжаттарды дайындайды, сотқа алып келеді, сот соны қарайды. Ол жерде несиені қайтару, мен бұл жерде түсіндіріп өтейін деген, несиені қайтару немесе пайызын дауласу басқа емес. Бұл жерде жауапкершілік. Неге соттың шешімін орындамаған үшін жауапкершілік қарастырылады? Қандай жауапкершілік? Жауапкершілік әкімшілік құқық бұзушылық жауапкершілігі. Яғни соны біле тұра, соны орындамай жүрген тұлғалар жауапкершілікке тартылады. Ал егерде азаматтың сол несие бойынша, оның пайызы бойынша, өтемақысы бойынша оның дауы болатын болса, сол азаматтық тәртіппен ол сотқа жүгіну керек болады. Жүгінеді, сол жақта дауласуы тиіс. Ал егерде оны орындамай, арнайы әдейі орындамайтын болса, ол үшін жауапкершілік бар. Енді осы тұста жаңағы сот екінші тараптың қатысуынсыз шешім шығару мүмкін бе осы төңірегінде, осы мәселенің төңірегінде? Дауды шешіп жатқанда ма? Дауды шешіп жатқанда қарауы мүмкін. Сотта азаматтық процестік кодексінде қарастырылған, егерде ол тұлға, яғни жауапкер, екінші жақ жауапкер ғой. Жауапкер егерде ол тиісті түрде соттың отырысын болатын кезі алдын ала біліп, уақыты туралы біліп, арнайы соған әдейі келмей жалтарып жататын болса, сот оған тиісті түрде хабарланған жөнінде мәліметі бар болса нақты, яғни оған тапсырылған шақыру қағазы, немесе қазіргі таңда бізде SMS, заманауи, қазір бізде соны пайдаланып жатыр. Сот бірнеше жылдан бері жұмыс істеп жатыр. SMS келді, оқыды, біледі, бірақ сотқа келмейді, жалтарады. Ондай кездерде сот ұйғарым шығарып өзі қарауы мүмкін. Түсінікті. Ол заңда қарастырылған. Бұл біздің көзі қарақты көрермендеріміздің барлығы дерлік заң саласында білікті маман емес, көбінесе заңгерлердің көмегіне мұқтаж болып жатады ғой. Бәлкім өзіңіз келесі сұрағыма жауабын білерсіз, бәлкім білмерсіз, білген жағдайда бөлісуіңізді өтінеміз. Көрермендердің көбісі
заңгерге жүгіну үшін енді жеке заңгерлер көбінесе қомақты қаражатты талап етеді. Бірақ істің жеңуі, жеңілуіне 100% кепілдігін бермей жатады. Осы тұста мынау тегін көмек көрсететін заң қызметкерлері мемлекеттен қарастырылған ба деген сауалдарын жолдап жатыр. Кімге жүгінеміз, қайдан білеміз ақпаратты деп? Бұл сұрағыңыз да өте өзекті сұрақ деп санаймын, себебі қоғамда әркімнің жағдайы әртүрлі, бірдей емес. Сондықтан егерде заң көмегін қажет етіп отырса, ол бірақ заңгерлік білімі жоқ болса, басқа қалса, қажеттілік болған жағдайда әр кодексте, мысалы қылмыстық кодексте де, азаматтық кодексте де, азаматтық іс жүргізу кодексінде де, сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде де мемлекеттің тарапынан қамтамасыз ету қарастырылған. Яғни қылмыс жасалғаннан бастап ол қорғаушымен қамтамасыз ету міндетті. Ал азаматтық процесте, азаматтық іс бойынша қарым-қатынастар дау шешіліп жатқан кезде, ол сотта немесе басқа дау шешілетін жерде сондай қатыстыруды, заңгердің қатыстыруын өтініш жасауға құқылы, әрбір азаматтың құқы. Ондай кезеңдерде сот немесе қылмыстық іс бойынша тергеу кезінде тергеуші әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің аясында қаралып жатқан істер бойынша инспекторлер болсын, полиция қызметкерлері болсын, қамтамасыз етуге міндетті, іс-шаралар қолға алуға міндетті. Олар, яғни бізде әрбір қалада адвокаттар алқасы бар, қорғаушылар сол жерде тізімде тұрады, сол жаққа хат жібереді, немесе сұраныс жібереді, осы кісіні қамтамасыз ету жөнінде. Қылмыстық іс бойынша 71-ші бап деген қылмыстық процестік кодексінде қаралған, сол бойынша соның аясында мемлекеттің тарапынан қамтамасыз етіледі қорғаушы. Ол қорғаушы келеді, өзімен сөйлеседі, сұхбаттасады, қандай көмек екенін, қандай іс екенін бәрін етіп, көмек көрсетуге міндетті. Ал егерде ол сол заң аясында мемлекеттің есебінен оған қаражат төленіп жатып, оған кәсіби өзінің деңгейін төмен ретінде қызмет көрсететін болса, заң қызметі, ол үшін жауапкершілік бар. Бірақ оған жаңағы тұрғындардың тарапынан қандай да бір шағым немесе өтініш түсу керек қой. Өтініш болу керек, сұраныс болу керек, сұрау керек. Сондай кезде оны қамтамасыз етіледі ол. Міндетті түрде. Көп рахмет сізге. Негізі бұл саладағы сауалдар өте көп тұрғындар тарапынан, дегенмен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп отыр. Жақсы ақпараттармен бөлістіңіз, пайдалы кеңестер тұрғындар үшін әсіресе білмейтін сауалдарына жауаптарында алып жатты. Сіздердің жұмыстарыңызға алдағы уақытта тек қана табыс тілейміз. Бір мәселе бойынша қосып өтсем. Жақсы, көрермендерге айтарыңыз болса, сонымен бүгінгі сұхбатты аяқтасақ. Көрермендерге айтарым, менің мынау қазіргі таңда әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында қазір статистикаларды келтірдім, қысқаша айтып өттім. Соның ішінде ең көп істердің қаралатыны бұл жол жүріс қағидасын талаптарын бұзып, жол көлік оқиғалары орын алу мәселесі. Оған көп себеп болатын қазір шолу жасап, осыған тәжірибесіне байқасақ, сол істер бойынша жол ережесін бұзу орын алатын көп мәселелер бұл қазіргі таңда жүргізушілердің бұл ұялы телефонмен автокөлікті жүргізіп бара жатып, сөйлесіп, немесе пайдалануы, SMS жіберіп, басқаларын оқып, көңілі бөлініп жасалып жатқан жол көлік оқиғалары өте көп. Сондықтан сұранарым, осы жол жүріс қағидаларын, талаптарын бұзбай, ұялы телефонмен және басқа да мәселелермен көңілін бөлмей, жол жүріс қағидасының талаптарын орындау. Себебі, былай айтқанда, бұл жауапкершілік қарастырылғанымен, жалпы бұның саны өте көбейіп баратыр. Әркім автокөлікті жүргізген кезінде, кез келген мезгілде қауіп төндіруі мүмкін екенін ұмытпау керек. Сонымен қатар қазіргі таңда біздің қаламызда, сонымен қатар жалпы Қазақстанның аумағында басқа елдерден, мысалы Армения республикасынан, Ресейден және Қырғызстаннан, басқа елдерден автокөліктерді, ескі автокөліктерді алып келіп, оны рәсімдемей, оның кедендік және басқа төлемдерін төлемей, осы қала аумағында, республиканың аумағында жүрген жүргізушілер өте көп. Сондықтан олардың
ол автокөліктерді ол жақтан алып келіп, арзан бағамен алып келіп, ал мына жақта рәсімдемей, оның жауапкершілігі шешілмей, сондықтан көп проблемалар туғызуда. Мысалы, жол көлік оқиғасы орын алған кезде сақтандыру компаниялары Қазақстан Республикасының аумағында тіркелмеген немесе тіркеуге алынбаған автокөліктер бойынша сақтандыру төлемақысын төлемейді. Себебі ол автокөліктер басқа елдің автокөліктерді. Заңға қайшы ғой бастысы? Ол заңға қайшы, сол салықтардан, төлемдерден кету үшін бізде қазір азаматтар сондай мәселені әрекет барып, сол автокөліктерді арзан бағамен алып келіп жүргізіп жатыр. Оның салдары өте ауыр. Былтыр осы мәселе қоғамда талқыланып, президенттің өзінің жарлығымен президент осыған араласып, осы мәселеге қоғамда болып жатқан түсінбеушілік шешу үшін, осының бәрін заңдастыру үшін 1 жыл уақыт берген болатын, осы қазан айына дейін осы жылдың. Алайда өкінішке орай ол орындалмай жатыр. Қазіргі таңда ішкі істер органдары мен жалпы мемлекеттік органдардың тараптарынан осы көліктерге назар аударылып, осы көліктерді заңдастыру мәселесіне қатаң талаптар қойылып жатыр. Сондықтан бұндай түсінбеушіліктер болмау үшін азамат өзінің азаматтық жауапкершілігін сезініп, Қазақстан Республикасының аумағына алып келген кез келген зат, тауар, ол Қазақстан Республикасының аумағында тіркелу керек, Қазақстан Республикасының заңдарына сай болу керек екенін айтып өткім келеді. Бұл маңызды нәрсе деп санаймын. Әрине, көп рахмет. Заң баршаға ортақ, заңды орындау әркімнің де, әрбір азаматтың міндеті, парызы деп білеміз. Ендеше сізге тағы да көп рахмет. Құрметті көрермендер, сотта емес, тойда жүздесуді жассын деген ниетте бүгінгі сұхбатымызды аяқтағымыз келіп отыр. Ендеше НАР ТВ телеарнасы қосылы болсын.